жоғары медициналық колледж 104 и 9 білім алушылары оқуға күштар жобасы аясында тақырыбымыз ақылдылар мен алғырлар. Бізге берілген тақырып қазақтың ұлттық ойындары. Менің таңдаған ойыным ақсүйек ойыны, қазақтың ұлттық ойындарының бірі. Ақсүйек ойыны кең далада қараңғы айсыз түнде ойналатын ойын. Оған сүйекті кепкен ірі қарадан алынады. Ойын барысында екі топқа бөлініп, өздеріне басшы жариялап, басшылар өз-өздерімен бір-бірімен келісіп, ойында кім бірінші бастайтынын келіседі. Осылайша ойын басталып, ақсүйекті тығып қояды. Оны ойынып жатқан адамдар іздеп, кім бірінші табады, сол жеңіс орнына қарай жүгіреді. Ал қалғандарының бәрі сол ақсүйекті алу үшін артынан қуады. Егер де ойын басқа ойын адамдары ол ақсүйекті күшпен алып алса, онда сол адамдар жеңіске жетеді. Ақшамшық ойыны бұл қазақ халқының көнеден келе жатқан ойыны болып табылады. Бұл ойынды сақина салмақ немесе сақина салу деп те атайды. Бұл ойынға 10 немесе 15 адам қатысып ойнайды. Және де кейбір кітаптарда бұл ойынды ақшамшық немесе ақшымшық деп те атайды. Естас ойыны өте көне дәуірден келе жатқан ойындардың бірі. Оны біздің ағаш или асық тастармен ойнауға болады. Оны бізде 2 адам ойнап, или 5 адамнан ойнауға да болады. Бізде ол ең бірінші шарттары бірлік, екілік, үштік, төрттік және алақан. Ары қаратай алып тастау ойындары болады. Осылай шарттармен оны жерге асықта шашып, или таспен ойнауға болады. Асықта бізге жерге шашып ойнауға болады. Содан кейін біз оны ақырындап алып көтеріп ала бастаймыз. Бір талдан, екіден, үштен, төрттен. Сөйтіп ойының ақыр соңына жетілікке келген кезде кім ойынды ұтады, сол ойының жеңімпазы болады. Көкпар ұлттық ат спорт ойындарының бірі. Ойынның атауы көкпөрте деп аталады, лақ сөзіне шыққан. Көкпарда мал терісі жыртылмағандықтан серке таңдалады. Серкенің салмағы 70-80 келідей болу керек. Басқа малдардың терісі тез жыртылғыш болғандықтан серкені таңдап алады. Ойынның басысы ер жігіттің ептілігі, төзімділігі және қайраттылығы сыналады. Көкпар ойыны аттың жүйріктігін, мықтылығын және төзімділігін сынайтын ойындардың бірі. Білім алушылар асықпаса бірі құпайды мүне? Таға жоғары медициналық колледжінің білім алушылар 113-14 тобы оқу құрықта жоба саясында сөйлеуге